Қостанайда шартты түрде бас бостандығынан айырылғандардың қылмысқа баруы жиіледі. Жыл басынан бері 24 сотталушы 35 қылмыс жасады. Пробация есебіне алынғандар құқық органдарының жіті бақылауында болуы тиіс, алайда олар назардан тыс қалған сыңайлы. Бостандығы шектелген жандарды заң бұзуға не итермелейді? Өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызының бейнематериалында толығырақ. Қылмыс жасағанның бәрін түрмеге тоғытпай бас бостандығын шектеу жазасы кеңінен қолданылуда. Сотталушылар бұл уақытта өз қателігін түсініп түзелуі тиіс. Бірақ соңғы жылдары жазасын өтеушілердің саналы түрде қылмыс жасауы жиіледі. Мамандардың айтуынша бұған бірден бір себеп қымбатшылық пен жоқшылық. Ақшаның жетіспеушілігінен, әлеуметтік жағдайдың болмауынан қылмыс жасайды. Қазіргі таңда соттылығы бар адамдарды жұмысқа өте ала қоймайды. Сондай мақсатта олар бізге айтады, яғни маған жұмыс табуға жәрдемдессеңіз деп. Александр Иванов алаяқтық жасағаны үшін айыпталып 2 жылға бас бостандығы шектелген. Ол ауылдан күн көре алмаған соң қалаға көшіпті. Мында курьер болып, былтырдан бері қызмет етемін. Борышкерлерге арналған хаттарда жеткізіп беремін. Ауылдан жұмыс таппай қалаға келдім. Жұмыс орын тауып берген прокурорлар мен пробация қызметкерлері. Пробация қызметкерлері әлеуметтік құқықтық көмек көрсетумен қатар қылмыс жасағандарды жіті бақылауында ұстауы тиіс. Бірақ олар бір адамның бірнеше рет заң бұзып жатқанын байқамайда қалған. Биыл 24 адам 35 қылмыс жасапты. Қоғамның оқшаулау ол полиция қызметкерлерінің тарапынан бұл жұмыс жүргізілуі қажет. Полиция қызметкерлері егер бұрын сотты болған тұлға қайталама ауыр қылмыс жасайтын болса, оларды тез арада қоғамнан оқшаулау бойынша шаралар қабылдау керек. Егер бұндай шаралар қабылданбайтын болса, ол кісі ары қарай қылмысты жасауын тоқтатпайды. Қалада шартты түрде бас бостандығынан айырылғандарды еңбекпен қамту мақсатында бос жұмыс орында жәрмеңкесі ұйымдастырылған. Оған 12 кәсіпорын өкілі қатысып, 20 адамды жұмысқа қабылдапты. Прокурорлар ойынша осындай іс-шаралар Қостанайдағы рецидивті тоқтатуға септігін тигізуі тиіс. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.